Әлемдегі ең үлкен музыкалық халық ансамбля осылай көрінеді және естіледі. Венесуэлада Гиннестің рекорды орнатылды. Ол Сули штатының астанасы Маракайбо қаласында өтеді. Жергілікті шіркеуде 414 суретші өнер көрсетеді. Бұл әншілер мен музыканттар біз бірнеше ай бойы әртүрлі қалалардың әртістерін жинадық. Бұлар неғұрлым көп жиналса, соғұрлым жетістікке жетуге сенді және армандады. Басында бесеуіміз ғана едік, қазір 400-ге жеттік. Әртістер Венесуэла халық жанрында композициялар орындайды. Бұл әдетте Сули штатына тән. Мұндай әндер әдетте Бикеш Марияға арналады. Сондай-ақ махаббат немесе тіпті әлеуметтік және саяси мәселелер туралы ән айталады. Бірақ бүгінде композициялар негізінен Маракайбо қаласы мен Рождество тақырыбына арналған. Венесуэла тұрғындары және барлық әртістер бұл мүмкіндіктің болғанына қуанышты. Біз Сулияны және бүкіл Венесуэланы ұятқа қалдырмауымыз керек. Гиннестің рекордының ресми атауында Венесуэланың ең үлкен фольклорлық ұжымы деп жазылған. Бұл үлкен жауапкершілік. Ансамбльге жас та жасамыш та қатысады. Әртістер бірнеше ондаған әнді орындайды. Австриялық шабандоз Фабио Вибмер физика заңдарына қарсы тағы бір трюктерін орындады. Кәсіби спортшы және оның командасы үшін тұлғаға қарайтын бейнеролик түсірді. Осылайша көрермен велосипедшіні өзі басқарады деген әсер алады. Түсірілім негізінен осы жылдың жазында өтті. Шара Францияның Кот-д'Азур жағалауында өтті. Вибмер тікұшақпен де трюктер жасады. Велосипедпен баспалдақпен секіру артқа айналдыру немесе тікұшақпен ұшу бұл мені трюктерге шабыттандырады. Бейне спортшы апаттан тобық және ұйық жарақаттарын алғаннан кейін бір жылдан кейін шықты. Содан кейін ол командамен бірге Австриядағы Инсбрук маңындағы орманда тағы бір бейне түсірді. Фовия Вибмер, велошабандоз, каскадер және блогер. 6 жыл бұрын ол тау велосипедтерінен Австрия чемпионатында жеңіске жетті. 2008 жылдан бастап роликтерді түсіріп, оларды интернетке орналастырады. Оның 7 миллионнан астам оқырманы бар. Бейнелері 1 миллиард 300 миллион рет қаралады. Ғасырлар бұрын арабтар үшін сұңқар аулау азық-түлік алу құралы болған. Енді бұл хобби және танымал спорт түріне айналды. Катарлықтар да бұл дәстүрді ұстанады. Таяу шығыс елінде көптеген адамдар жыртқыш құстарды асырайды. Жергілікті клиникалар олардың денсаулығын бақылауға көмектеседі. Олардың бірі Дохадағы ескі базарда орналасқан. Жарыс пен аң аулау маусымының шыңында мұнда күніне 150 құс қабылданады. Сұңқарлар аулау әлемнің осы бөлігінде таяу шығыста ең танымал. Басқа жерлерде сұңқарлар азырақ ауланады, сондықтан бізде Катарда басқа аймақтарға қарағанда сұңқар клиникалары көп. Катарлықтар перегрин сұңқарларын жақсы көреді. Құстардың құны $300 $275,000 дейін. Емделуге де көп ақша кетеді. Құстар әртүрлі аурулардан зардап шегеді. Вирустық, жұқпалы және саңырауқұлақ кейбіреулер өлімге әкеледі. Дохадағы бұл клиника 2008 жылдан бері жұмыс істейді. Мұнда кабинеттер, палаталар мен операциялық бөлмелер орналасқан 3 қабат бар. Жабдық ең заманауи, косметикалық процедуралар да жүзеге асырылды. Тырнақтар мен тұмсықтар қайралады. Табиғатта құстар мұны өздері жасайды, бірақ үй жануарларына көмек қажет. Сондай-ақ сұңқарлардың сынған немесе жоғалған қауырсындары емделеді. Аурухана бізге өте жақсы қызмет көрсетеді. Ветеринарлардың тәжірибесі мол, олар сұңқарларды емдейді және бүкіл клиника осыған бағытталған. Өйткені сұңқарлар араб әлемінде кең тараған хобби болып табылады. Құстарды жоспарлы тексеруге әкелінеді. Пациенттердің көпшілігі күзде және қыста, қалған уақытта клиника күніне 20-30 сұңқар қабылдайды. Сұңқар аулау әлемнің 60 елінде кең таралған. Ол ЮНЕСКО-ның материалдық емес мұралар тізіміне енгізілген. Геобаренс құтқару кемесінде болған 200-ден астам мигрант ақырында итальяндық Катанияда жағаға шығалды. Оларды алып кеткен кеме Норвегия туының астында жүреді. Онда теңіздегі адамдарды шекарасыз дәрігерлер француз үкіметтік емес ұйымы құтқарады. Бұған дейін Италия үкіметі тек балаларға және шұғыл медициналық көмекке мұқтаж адамдарға жағаға шығуға мүмкіндік берген болатын. Енді қалған 212 мигрант қабылданды. Сол күні Реджик Калабрия портында Германияның миссион Лейфелен қайырымдылық ұйымының Райс Абов құтқару кемесіне кіруге рұқсат етілді. Жерорта теңізінде
негізінде алынған борттағы 89 мигрант қада жағаға шуға рұқсат етілді. Неміс қайрымдылық ұйымы басқаратын тағы бір мигрант кемесі 35 мигрантты қабылдап, Сицилия портына жіберілді. Бұл ретте француздық SOS Mediterranean ұйымының 4-ші океан викинг кемесі жіберілмеді. Қазір ол 234 мигрантты Франция жағалауына алып барады. Бұған дейін ол 2 аптаға жуық порттардың біріне кіруге Италия үкіметі рұқсат береді деп күткен. Франция үкіметі мигранттарды Италия қабылдауы керек деп мәлімдеді, өйткені ол көші-қон мәселесін шешу үшін Еуроодақтан ең көп қаржылық қолдау алады. Италия үкіметінің ұстанымы әсіресе адамдардың кемеден түсіруден бас тартуы Еуроодақ елдері қабылдаған барлық еуропалық ережелерге қайшы келеді. Бұл қолайсыз. Жаңадан сайланған консервативті үкімет Джорджи Мелони қайырымдылық кемелерін Италия порттарына жібергісі келмейді. Бұл оларды құтқарылған адамдарды Еуроодақтың басқа елдеріне апаруға шақырады. Сонымен қатар Италия солтүстік Африкадан келгендердің барлығын жалғыз қабылдай алмайды. Биыл елімізде мигранттар санының күрт өсуі байқалды. 88700-ге жуық адам келді. Өткен жылы сол кезеңде олардың саны 56500 болды. Шамамен 15% қайырымдылық кемелерін алды. Камбоджа қонақ үйінің үстелінде әдемі безендірілген маскаларға тары тұр. Мұнда аймақтың түкпір-түкпірінен АСЕАН-ның 40-41 саммиттеріне көшбасшылар қабылданады. Маскаларды суретші Таминг Суруан жасаған, бұл ғасырлар бойы дәстүрлі Камбоджа театрында және би қойылымдарында қолданылған көшірмелер. Бұл көрменің мақсаты оларды сату емес, әлем көшбасшыларына біздің мәдениетімізді көрсету. Камбоджаның жас буын арасында дәстүрлі қойылымдардың орындаушылары азайып барады. Сондықтан 2018 жылы ЮНЕСКО Лахон Холды шұғыл қорғауды қажет ететін материалдық емес мәдени мұра тізіміне енгізді. Таминттің өзі бұрынғы биші халықаралық деңгейде мойында оны бетперде жасауды бастауға итермелеген айтады. Ол Камбоджаның мәдениеті туралы кең аудиторияға осылай айтуға болатынын түсінді. Менде масканы үлкеннен кәдесыйға кішкентайға айналдыру идеясы болды, бірақ оны адамдарға ұнайтындай етіп, әдемі және жанды етіп жасау, және болашақта мұндай мәдениет жоғалып кетпеуі керек. Таминг жергілікті өнер қауымдастығында шебермен бірге оқыды. Ол өз өнімдерін 2020 жылы сата бастады. Кішігірім маскаларды жасау қиынырақ, өйткені кейіпкерлердің бетіне көп күш жұмсалады. Әзірге дәстүрлі эпостардың 100 кейіпкерінің ішінен Таминг тек 25-ін ғана жасай алады. Шебердің айтуынша, маскаларға деген қызығушылық жергілікті және шетелдік сатып алушылардан артып келеді. Мен әдемі маскалар жасау үшін көп жұмыс істейтін жас суретшілерді мақтағым келеді. Жас ұрпақ біздің мәдениетімізді ұмытпауы керек. Камбоджадағы ғасырлар бойы бетперде кию дәстүрі Кхмер Руж геноцидінде толығымен дерлік жойылды, ал қазір қалпына келтірілуде, бірақ баяу. АСЕАН саммиттері 10-13 қараша аралығында өтеді. Сиднейдің іскерлік ауданының қақ ортасында Нойверин көшелері мен жерасты автотұрақтарының біріне барады. Басқа кәсіптермен қатар оның Урбан Грейн шөп өсіру фермасы бар. Ной фермерлікті кәсіп еткен бұрынғы аспаз. Ол микрожасылдар мен шөптер бизнесін 2020 жылдың басында коронавирустық пандемияға дейін құрды. Бүгінде ол өсімдіктердің 40-қа жуық түрін өсіреді. Мен әрқашан адамдар жер астында азық-түлік өсіретін ферма бар деген естігенде оның көпшілікті таң қалдыратынын білетінмін. Фермер жарық диодты шамдар мен кокс талшықтарын пайдаланады. Сонымен қатар ішінара жеткізу үшін велосипед қолданылады. 2026 жылға қарай ол электронды велосипедтерге толығымен ауысқысы келеді. Ер адам өз өнерімен жеткізетін Сидней мейрамханаларының бірінде асқаз Урбан Грейн бизнесінің көптеген аспектілерін жоғары бағалайды. Ной өсімдіктерді балғын күйінде келеді, ол сондай-ақ көп пластикті немесе бір реттік материалдарды пайдаланбайды, сондықтан бәрі экологиялық тұрғыдан таза, маған ұнайды. Аспаздың айтуынша 10 жыл бұрын ол автотұрақтағы фермадан жасыл аскөк сатып алатынына сенбеседі, бірақ бүгінде бәрі басқаша. Тек фермалар бастапқыда азық-түлік дағдарысына ықтимал жауап ретінде қарастырылды, енді олар экологиялық таза деп танылды. Шын мәнінде дұрыс нәрсені жасауға тырысатын жасыл бизнеске неғұрлым көп инвестиция салынса, соғұрлым тиімді жұмыс істейміз. Біз сөзсіз дұрыс жолдамыз. Фермер болашақта автотұрақтарда чили бұрышы мен құлпынай фермаларын ұйымдастыра алатынына үміттенеді.
Міне, рюкзактары бар егеу құйрық бір күні бірнеше адамның өмірін сақтап қалады. Бұл кеміргішпен оның туыстары Танзанияда үйінділердің астынан адамдарды іздеуге үйретілген жануарлар түріне жататын гамбиялық хомяк егеу құйрығы. Бұл тышқан тәрізділердің ең үлкен өкілдерінің бірі. Құйрықты ескере отырып, ұзындығы 90 сантиметрге дейін өседі және салмағы 1,5 келіге дейін жетеді. Бұл жануарлардың өткір есту қабілеті және керемет иіс сезімі бар. Олар қазірдің өзінде миналармен басқа да оқ дәрілерді іздеу үшін қолданылады. Сонымен қатар туберкулезбен ауыратын науқастарды тануға үйретіледі. Егеу құйрықтарды иттер сияқты үйретуге болады. Олардың иіс сезу қабілеті керемет. Олар кішкентай және табиғи ептілікке ие. Кішкентай жарықтарға көтеріліп, зардап шеккендерді іздеу қажет болғанда, олар мұндай жұмыс үшін өте жақсы жұмыс істейді деп үміттенеміз. Егеу құйрықтарды оқыту өткен тамызда басталды. Жаттығу апат кезінде жағдайда имитациялайтын жаттығулардан өтеді. Мысалы, жер сілкінісі, жануар жәбірленушіні тауып оған жақында радио тартқышты қосу үшін мойнында орналасқан тұтқаны басу керек. Осылайша құтқарушылар үйінділер астындағы адаммен байланыса алады. Барлық техникалық жабдықтар, соның ішінде бейнекамера, егеу құйрық арнайы рюкзакта болады. Оның дамуымен Нидерланд инженерлері айналысады. Бірте-бірте біз іздеу шарттарын қиындатамыз. Алдымен біз сынақ алаңына кәдімгі қоқыстарды лақтырдық. Содан кейін іздеу кеңістігін ұлғайта бастадық. Кейін үйінділерді бөлшектеу кезінде естілетін дыбыстарды қостық. Егеу құйрықтар бұған әрең жауап беретіні белгілі болды. Бір егеу құйрықты үйрету үшін 9 айдан 1 жылға дейін уақыт кетеді. Мерзімі ұзақ, бірақ гамбиялық егеу құйрықтар да ұзақ өмір сүреді. 8 жылдан 10 жылға дейін. Сондықтан күшпен, ақша жақсы себеппен салынады. Егеу құйрықтар жеткілікті тәжірибе жинағаннан кейін оларды Түркияға қосымша жаттығу сынақтарына апарады. Егер бәрі ойдағыдай болса, кеміргіштер апат аймақтарында қолданыла бастайды. Диана Роберт Ұлыбританияда 30 жыл мемлекеттік қызметкер болып жұмыс жасады. Содан кейін ол Австралияға ауысты. Ол қазір 65 жаста және жұмыс табуы мүмкін емес дейді. Австралиядағы егде жастағы адамдарға деген көзқарас жақсы емес. Біз бұндай адамдардың басқалардың көз алдында борыс ретінде тұратынын көреміз. Оның керемет біліктілігі бар, бірақ олар тек толық емес жұмыс күнін сынады, және көптеген нұсқаларда жоқ. Егде жастағы адамдар көбінесе толық уақытта жұмысқа қабылданбайды, бірақ олар 4-5 сағат жұмыс істей алады. Елде жұмыс күшінің жетіспеушілігі байқалады. Екінші жағынан 10 мыңдаған жетілген жұмыс іздеушілер бар. Рекрутинг индустриясында жұмыс берушілер қарттарға назар аударуы керек дейді. Олар сондай-ақ кестеге икемді болып үйден жұмыс істеуге мүмкіндік беруі керек. Бір адамдардың 70 және 80 жаста жұмыс істейтінін қабылдауымыз керек. Сондықтан егер біз адамдарды 50 жастан бастап кемісте бастасақ, онда біз көптеген таланттардан бас тартамыз. Елде 55 және 64 жас аралығындағы 170 мыңнан астам жұмыссыз бар. Олар жұмыс істегенде жөн көреді. Жартысында жуығы біліктілікке ие, шамамен 5-ші бөлімде жоғары білімі бар. Жас бойынша кемсітушілік бұл қасірет. Егде жастағы жұмысшылардың денсаулығы мен әл-ауқатына, сондай-ақ ұйымның өркендеуіне әсер етеді. Диана жұмыссыздық бойынша мемлекеттік жәрдемақы алу үшін өз жасындағы басқа әйелмен үй жалдайды. Жақында ол үздік заңгер дәрежесін алады. Бұл оның кәсіби өміріне тағы да есік ашады деп үміттенеді.